Ал Грузияда темір жолшылар ереуілге шықты. Наразылық шараларына қатысушылардың саны 5000 адамнан асып жығылады. Бұл елдегі темір жол қызметінде еңбек ететін мамандардың 50%-на жуығы жұмысқа шықпай қойды деген сөз. Наразылықтың негізгі себебі келесі бейнематериалда. Грузияда теміржолшылар ереуіл жариялады, бірақ бұл олардың бірінші рет бас көтеру емес. Осыдан бір жыл бұрында олар тап осы күні ереуілге шыққан еді. Сол кезде ереуілшілер өздеріне тиесілі мөлшерден тыс жұмыс уақыты мен сыйақылардың төленуін талап етті. Сондай-ақ айлық жалақы төленгенде жұмыс өтелде ескерілуі тиіс дейді олар. Бірақ бір жыл өткенмен олардың талаптары осы кезге дейін орындалмай отыр. Қазір бұл шараға жүк пойыздардың машинистері де қосылған. Теміржол бойы күзетінің қарсылығына қарамастан олардың бірімен тілдесудің сәті түсті. Бұл біздің бірінші рет ереуілге шығуымыз емес. Өткен жылы да осында ереуіл арқылы айлық жалақымызды көтерткенбіз. Бірақ ол кезде басшылық барлық талап орындалады деген соң ереуілді тоқтаттық. Алайда осы жолғы наразылық шарасын доғару үшін біздің дегеніміздің болатынына нақты кепіл керек. Грузия темір жол акционерлік қоғамында 12 мыңнан астам адам жұмыс істейді, бірақ олардың 5 мыңы ғана кәсіподақ мүшесі. Бұл дауды шешу үшін біз медиатор қызметіне жүгіндік. Ал теміржол басшылығы болса, біздің талаптарымызды орындауға құлықты емес. Олар бізге еңбекақыны өзіміз мақұлдаған жүйемен төлейміз дейді. Бірақ олай болған кезде екі қызметкер бірдей етіп жасаған жұмыс үшін әртүрлі жалақы алмақ, яғни біреуіне көп төленсе, екіншісіне аз төленетін болады деген сөз. Кәсіподақ төрағасының мәлімдеуінше, бұл ереуілге жолаушы пойыздарының қызметкерлерде қосылуға ниет танытуда, және де темір жолшылар барлық талаптары орындалмайынша жұмыс орындарына қайтып шықпауға бел буған. Гүлмайра Қуатбайқызы, Гүлжазира Әбілова, Әзиза Мақұлбаева, Тбилиси, Грузиядан.